құрметті көрермен эфирде сөз бағдарламасы бүгін студиямызда қонақта журналист қазақ радиосының ардагері гүлжан Мухамадиева. қош келдіңіз біздің студиямызға ра ә. енді ғана өмірге қадам басып ы сөйткен кезде қазақ радиосына келдіңіз сол кезде сіз он тоғыз облыста жұмыс істейтін отыз бес тілшімен бірге еңбек еттіңіз сол кездегі тіршілік қандай еді күнде бір жаңалық мысалы ауыл тіршілігіне байланысты механизаторлар саяси уақиғалар парт депутаттар жиналыстар балалар концерт бәрі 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 осы кезеңге оралайықшы дұрыс айтасың өткенді есіңе алмасаң ө, болашақта болжау да қиын болады жастай осы жерге келгеннен жаңағы өзің айтқандай жаңағы ол тілшілермен қоса олардың жиырма жүргізуші болды ол да оңай емес бөлімде он адам бөлімде он адам оның үшеуі орыс екеуі қазақісіне графискасы ол қыздардың бәрін өзім таңдап өзім қызметке алдым бірінші орында соңға бар тұратын одан кейін ауыл өмірі тұратын одан кейін саясат одан кейін жастар балалар редакциясы енді музыкальный мен әдебиетке біз көп ө, тілшілер ба, бас сұға қоймайтын ал тілшілердің жүрген жерлері ол енді орында отырмайтын ұшақпен ұша жоқ машинамен жүре ме жаяу жүріп те олар жанағы берген тапсырманы мүлтіксіз орындайтын күн демейді түн демейді жүреді менде үш неміс тілшісі болдығ ұйғыр yeah. тілшісі болды мәскеуде менің тілшім болды феклюнин деген өзбекстанда тілшім болды олардың бәріне бүкіл редакциялардың берген тапсырмаларын ә, телефонменен ол де қазір не интернет жоқ ә, айғайлап отырып түсіндіріп сол тапсырмаларды уақытында алып жаңағы өзің айтқандай тіпті ұшқан ә, ғарышкерлер арқалыққа түсе ә, жоқ жезқазғанға түсе ме сол жерге түн күн демей солардың бәрінің басында қызып жүретін ә, жанағы жаңағы тілшілер сол кездегі радио ол бір үлкен әлем болатын ол кезде бүгінгідей жаңағында ұялы телефон смартфон планшет ғаламтор жоқ бүкіл жаңалық радиода айтылатын иә сол кездегі сөйлеп тұрған қазақ радиосы деген бір ауыз сөздің өзі қазір құлағымызға үлкен бір сағыныш болып естіледі қазақ радиосы бүгінгі күні ол біздің тарихымыз ол біздің руханиятымыз ол біздің салтымыз ол біздің дәстүріміз ол біздің бетке ұстар мұрамыз сол кездегі радионы біз қазір қайтадан жаңғыртуға тырысып жатырмыз тамаша хабарлар бар бірақ дегенмен сондай күш құдіретін қайтара аламыз ба жоқ па әрине қайтарамыз шамалары келгенше істеп жатыр мен ө, тыңдаймын көремін бірақ ө, мен ойлаймын ол кездегі жаңағы сіз айтқандай ө, керемет ерекше ө, елдің құлағында қалғанда бұл басшыларға да байланысты ма деп өн, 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 ойлаймын ол кезде өзім ө, көңілімді сүйген басшылардан мысалы камал сейітжанович смайыловты айтуыма болады сағат әшімбаев сағат әшімбаев совет Сонге... мазғұтов иә совет мазғұтов бізге сабақта та берді университетте бізге директор болды қазақ радиосында содан кейін жаңағы ғалдибек жім шалахметов ы ол кісілер нағыз өз өзінің елін жерін халқын сүйген сол кісілер бізге апта сайын лездеме болған кезде шығып алып бізге кәдімгі сабақ сияқты лекция сияқты бізге өмірдегі көрген білгендерін тәжірибелерін айтып мынаны стендер деп бізге ы нұқып тұрып тапсырма беретін әр дүйсенбі сайын лездемеде хабарды тыңдайтын ыыы қазір енді мен оны айта алмаймын ол кісілер хабарды оқитын керек хабарларын мысалы директордан мен енді жаңағы төрағалар айтып кеткенім директордан мысалы бас директордан мен кенжебек есеміновті айтар едім мысалы ғалибек шалахметов ыыы ә, жаңағы 80 жылдың аяқ жағында мысалы біз енді ол кезде москваға қарадық қой москваға менің өзімді 87 сексен жетінші сен оқып астанкино теле компания қа студиясында оқып біліміңді жетілдіріп кел деп мені жіберді сексен сегізінші жылы сол оқып келген біліміңді енді барып тәжірибе жинақтар деп жіберді Камалаға Қамала. болсын Шалақметтің кезінде болсын бізді жылына бір рет екі рет кәдімгі басқа жақтан ұстаздар алып ғалымдар алып білімді адамдарды әкеп, бізді оқытатын білімді жетілдіріп білімді жетілдіретін одан кейін біз жаңағы атақ жаңағы үшін істеген жоқпыз біз қазақ үшін білмеймін сол біз елді сүйдік патриоттық неміз біздің басымырақ болдау деймін сондықтан ол кездегі радио ерекше болды қазіргі радионы мен енді өзім көбінесе шалқарды тыңдаймын біз деген кезде шалқарда ылғи жаңағы тұлғалар құламалар, істеді ол кезде кішкене қиыншылықтар болғанменен қазір дамып өсіп келе жатыр мен өзім жаңағы болашақта алдағы уақытта жақсы болады деп сенемін өйткені жақсы жарымыз дейді жақсыдан шапағат дейді бағаласаң бақпен байлық келеді дейді осы барымызды бағаласақ жаңағы сіз айтқандай ө, біз әлі алда жетістікке көп жетеміз қазір жаңағы смартфон компьютер деп ө, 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 нелер соның басында отырып қалды біз сияқты біз барып ө, сол жерге көзімізбен көріп сол болып жатқан оқиғаны сол жерде жазып ө, олардың жаңағы не керек сізге не талабыңыз бар ө, деп соны келіп мен жерге бастықтарға айтып басықтар жоғары жаққа қайтып, сол мәселе мәселе шешіледі шеш, иә шешілетін ал қазір техниканың дамыған дейді бір жағынан жақсы шығар екінші жағынан біз жаңағы қоғамда елдің халықтың ішінде жүруіміз керек кезіндегі біз сияқты ыыы ә, табаннан тозып иә суды үе, кешіп иә қарды кешіп солардың көрген қиындығын бірге көріп мал болса малдың ішінде далада болса далада да егіннің ішінде болса егіннің ішінде жүретін біз. жүретінбіз бізде эфирде кіру торғой жымиюға қорқатынбыз біз, де эферда, ө, біз, біз. Ә, ө, пауза деген бізде болмайтын пауза жасасақ біз сөгіс алатынбыз қазақ радиосының меншікті тілшілерінің өресін енді қазіргілерменен жастармен салыстыруға болмайды бірақ жастарға жаңағы сіз ө, ө, айтқандай ө, мен айтқандай жаңағы көріп барып өзінің қолыменен ұстап ы жаңағы мың рет естігеннен бір рет көрген жақсы дейді солай бұлар шыңдалу керек шығар өзіңіздің сүйіп тыңдайтын хабарыңыз қайсысы мен өзім сүйіп тастайтын тыңдайтыным көбінесе поэзия ма а, поэзия қазір көп адамдар ө, сол ө, поэзияға көшіп жатыр поэзияны оққан адамның енді жаны нәзік болады поэзияны сүйген адам ол лириканы сүйген адам ол ө, жанағы жаңағы қалқына халқының халқына жақын ө, ө, мен өзім Қайық ақын болсын поэзияға көп жақынмын содан кейін мені алтын қорларды. кезінде біз енді көз алдымыздан өтті ғой мысалы ө, біздің радио телевидениенің өзінің әншілері болды солардың солар оркестр орт... да болды ғой. оркестр болды соларды сағынасың көресің тыңдайсың маған енді со... ө, ос, осы жағы көп ұнайды жаңағы қор енді қазір алтын қорды қайтадан қолға алып жатыр мысалы біз сияқты өм, жаңағы үлгі алып тәжірибе жинақтап ө, біз сияқты адамдарды сөйлетіп солардың хабарын жаңағы алтын қорға алып жатыр мені сол Әмашқа. қатты қуантады дегенмен радио сізді тұлға ретінде қалыптастырды ғой ол тек қана күнкөріс мәселесі ғана емес қой жақсының алдын көрдіңіз мысалы Ө, жалпы радионың мақсаты не радионың мақсаты ол жастарға патриоттық тәрбиеменен жаңағы білім содан кейін ең соңғы жаңалықтарды орысша оперативный дейді ғой тез арада шұғыл елге жеткізу радионың Ө, басты мақсаты сол болу керек содан кейін жаңағы тұлғаларды бәрін сөйлетіп Ө, түгел алып ә, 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 қалып отыру керек ә, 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 қазақ радиосы меншікті тілшісі жаңағы жүз екі жыл радио сөйлеп тұр ма соның елу жылдан артығы да қазақ радиосында меншікті тілшілер бөлімі болды оны осыған дейін ылғи маған дейін ер азаматтар атқарды мысалы ермырза базарбаев ол деген кісі ә, телевидение істеп келген ә, валентина терешковадан елден бұрын барып интервью алған адам ол кісі ер адам мені осы қа, қазақ радиосының тілшілер бөлімінің жұмысына үйреткен сол ермырза базарбаев а ер азаматтардан кейін тілшілер бөлімін бастару маған өте қиынға соқты өйткені үй, мен үйде күйеуіме бағынамын мында тілшілерге бағынамын содан кейін үм, ана соңғы хабар менің тілшілерімнің бүкіл хабарын алады да жаңағы грапискалардан бірінші екінші үшінші бесінші бет деп түзейді де эфирге береді соң хабарлар мысалға ол деген енді шұғыл шұғыл оларды айтпай кетуге тез қарап шығу керек иә тез қарап шығып тез эфирге беру керек енді енді көтеріліп келе жатырмыз ғой жас мемлекетпіз мен ойлаймын әлі сол біз мен атап кеткендей адамдар ұлылар тұлғалар осы қазіргі біздің істеп жүрген жастардың ішінен шығады шыңдалады омархан аға сөйлеген кезде үні гүрілдеп жаңағындай бір бірден өзіне қарататын сауық жақанова апамыз шыққан кезде үні қандай сол сияқты мысалы кинода да қыз жібектегі фарида шарипова апайымыздың үні мысалы ғажап қой жалпы үн деген радиода ол не ол адамның әрине келбеті әрине ол экранды көрмегенмен адамды бір баурап алатын бір керемет бір ә, тартып алатындай бір сүйкімділік қой ол адамның ө, туға біткен таланты ы ондай қа, қасиетті дұрыс айтасыз іш әркімге бе бере бермейді мысалы байжанбаевтың өзі әнуарбектің yeah, не тұрады yeah. Мысалы, со соғысқа қатысқан соғыстан келіп эферді өмір бақи осы жерде жұмыс жасап оғысының дауысы даусы қазақтың жанағы есінде құлағында мәңгілік қалды попилеаны yeah, иә ондай дауыстар болды әлі де бар соны мен ойлаймын әлі шыңдай түсу керек білімменен жаңағы нені жетілдіре түсу керек оқи, оқи түсу керек елдің арасына жүріп көріп шыңдала түсу керек деп мен ойлаймын өйткені біз сондай болдық қой біз алдымыздағы кісілерге қарап ө, солардан өнеге алып солардан... деңгейіңізді көтеріп отырдыңыз иә иә өйткені бізге өсу болды мысалы мен осы тілшілер бөлмеге келгенде кіші редактор редактор аға редактор редактор стилист болдым сен бөлім меңгеруші болу үшін редактор стилист болуың керек одан кейін мен коммунист болдым коммунист болмасаң сен бөлім меңгерушісі бола алмайсың сөйтіп жаңағы ыыы болдық мінекей көрдің бе сатымен өсу деген осы ө, болады сен жауапкершілігің көбірек болады сен өзіңді өзің үшін емес ел үшін халық үшін қызмет етуің керек деген мағынада өмір сүресің үйіңді де күйіңді де бәрін қойып қоясың жаңағы өзің айтқандай сағат бесте тұрып алтыда келіп радионы ашып жаңа гимнді беріп алты отызда біз тікелей эфирден ыне дикторлар қава, нені ауа райын оқитын мінекей yeah есіңізде ме есімде иә yeah. ол ол басқа дене шы шынықтыру сабақтары де, ә, дене жаттығулары керемет болушы еді ғой өзі он ақ минут болатын көрдің <laughs> бе біз халық үшін жұмыс жасадық бірақ біздің бір артықшылығымыз болды бізді өкімет оқытты ыыы өкімет жұмыс берді ы біздің кезімізде жұмыссыз адам болған жоқ ыы о бір үй береді үш ойбай мынау сыймай жатырмыз жиырма квадрат метр жазушыға үй керек ақынға деп өтініш жасақ төрт комнаталы үй берді біздің кезімізде біздің айырмашылығымыз мүмкін сода да шығар бізге өкімет ыыы жаңағы гүлжан апай мен ойлаймын артықшылығы сіздердің кезеңдегі артықшылық шығармашылық жұмысқа келген кезде радио болсын телеарна болсын газет болсын әдебиет институттары болсын мына ғылыми кеңес деген дүние иә ішінде отырған ақсақалдардың сөзін тыңдау кемшілігі болса айту өнегелі дүние деген түсінік бар емес пе мысалы тәрбие ретінде ертеңгі ғыны күні ғасырларға кететін жылдарға кететін саған қарап өнеге алатындай дүние деген сияқты дүниелер өте маңызды біздің кезімізде біз елдің алдында жүргенімізді сезінетінбіз халық бізге қарайды деп ойлайтынбыз мына пәленшенің жары түгеншенің қызы деп біз көбінесе сол және өзің айтқандай тәрбиелік үлгілік мәңге көп қарайтынбыз ал қазір еркіндік деген бір не болды иә жаңағы сіз айтқандай біздің радиода әр нәрсе өте бермейтін жаңағы концерттің өзінде кімді саламыз кімді жаңағы ой айтпаңыз көркемдік кеңес жүз рет ғой иә көркемдік кеңес комиссияда оны қолдай ма қолға қолдамай ма салуға бола ма болмай ма сол кеңес шешетін қазір оның бәрі жоқ сондықтан мынау енді үкімет қазір қолға алып жатыр Қазір мен кішкене осы былтырдан бері риза болып келе жатырмын елге де халыққа да ө, жастарға да көңіл бөліп жаңағы жағдайларын жасауға ө, бар мүмкіндікті не жатыр қиындықтың бәрі артта қалды енді сол қиындықты келе жатырмыз біз гүлжан апай мынау тәуелсіздікті алған кезең бір керемет кезең еді ғой атойлатып аспандатып қалпағымызды көкке лақтырған кезең сол кезде де қазақ радиосының жұмысы тақырыбы ұстанымы бәрібір өзгере бастады ғой сол кездегі сіздердің көңіл күйлеріңіз осы тәуелсіздікті алғаннан кейін біздің егемендігімізге байланысты сенімнің артқандығы қуаныш осы кезеңді бір еске алсақ мен енді ол шынында да солай айтасың бір бас бостандығын алғандай болдық мүмкін қазіргі жастардың сол егемендіктің ішіне кіріп алып ыыы жаңағы жайбарақат жүргендер сол шығар ал бізде талап күшті болды ғой ыыы сондықтан мен ойлаймын бұл енді егемендікті алланың құдайдың берген бізге берген сыйы соған дұрыстап ие болып осы біздің алдағы жастарымыз біз кезінде басқа елге қызмет жасадық өліп тіріліп ал енді бұлар жаңағы өз елінің балалары ретінде бар күш талаптарын салып елге қызмет жасап бұлар да жаңағы біздің алдымыздағы тұлғалар сияқты ғұламалар сияқты ыыы ірі адам болып ыы шығады деп ойлаймын енді бәрі болмас бірақ соған талаптанса менде сондай бір тілегім бар осы ұрпаққа өзіңіз ә қандай басылымдарды жиі оқисыз мен ә, к, поэзияны көп оқимын кітапты көп оқимын ә, журналдарды көп оқимын ә, ең қызығы осы былтыр биылға дейін яғни ә, осы жылдың басына дейін бүкіл газеттерді оқитынмын жаңағы бірінші әрине мен үшін қазақ әдебиеті дұрыс айтасың ана тілі ыыы алматы ақшамы жұлдыз соларды оқимын осы уақытқа дейін жұлдызды қазақ әдебиетін алып ыыы ай сайын жұма сайын оқимын кезінде <рлес ве> фильм деп аталатын жаңа фильм деген атпен аталатын новый фильм деп екі тілде қандай шықты сол журналдардың бәрі тоқтап тұр мен ойлаймын осы қазіргі бар басылымдарды сақтап қалу үшін бізге ә, жанағы ә, өкмет өкімет қаражат бөлу керек мемлекеттік бағдарлама керек иә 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 кеттік үлкен бағдарлама керек содан кейін ереже керек содан кейін жаңағы ақшаны қаражатты аямай бөлу керек қанша сұраса сонша беру керек мынау кемел адам мәселесі жиі айтылып жатады қоғамда соған үлкен бір ұмтылыс бар бірақ дегенмен рухани жұтаңдық та жоқ емес қой енді осы кемелдену үрдісін біз қалай жүргізуіміз керек деп ойлайсыз бұл кемелденуді айтады ғой отан отбасынан басталады дейді ә, бірінші отбасынан бастау керек ерлі зайыпты өзінің баласын ы халықтың рухында халық үшін тәрбиелеу керек өзінің ғана сол үйдің баласы болып қалмау керек ол халықтың арасында жүріп халыққа қызмет ететіндей қылып тәрбиелеу керек бірінші ата ананың тәрбиесі керек одан кейін мектептің тәрбиесі керек Жасырпағымыз ұрпағымыз салт дәстүр қазақы сана мәдениет дегеннен бір жағы ә, жақын осындай ұлы түсініктерге ал екінші жағыдан одан ада болып жатыр соларды тәрбиелеп ә, оларды қоғамға қайтадан ілестіру үшін бізге не жетпей жатыр бір жағынан радиоңыз қазақша сөйлеп жатыр. баспа шығып жатыр кітапқа да мән беріліп жатыр шығып жатыр арна қазақша тырысып жатыр ал дегенмен сол айналып келіп бесіктегі тәрбиеге тіреле әрине бірінші содан басталады екінші ол сенің ағы, ә, тәрбие білімің а тәрбиенің ішіне ұят кіреді ыы ә, жаңағы ә, тәрбиенің ішіне ә, білім кіреді ә, одан кейін ә, оларға ә, мен енді қазір ойлаймын талантты жастарға қазір ы грант та бөліп жатыр ыыы кішкентайына да ыыы бақшадағысына да үйде отырғандарына да жанағы жаңағы өнегелі отбасы деп жатыр ыыы мерейлі отбасы деп жатыр бірақ енді әлі жай шет жағасы ғана алдыға біз келе жатырмыз себебі қараңыз журналист болу үшін журналист өзінің мамандығын істеу керек елдің алдына шығып өзіңнің ыыы біліміңді ы тәрбиеңді ұятыңды істеген шаруаңды көрсете білу керек Ө, сол кезде сен ел бағалап өзі алып шығады ыыы ал енді мүлде жаңадан құрып жатқан ыыы жас мемлекет болғаннан кейін азы кемді нелері болып жатады оған енді мен өзім түсіністікпен қараймын да ал алдағы уақытта ыыы бәрі не жақсы болады деген үмітпен қараймын гүлжан апай сіз рафаэль ниязбеков ағамыздай қабырғалы ақынның жары болдыңыз жалпы ақынның жазушының жары болу бір жағынан бақыт ал бір жағынан ол бір үлкен жауапкершілік және өзіңнің ішкі жан дүниеңді ұсырып қоятындай дүние қой. ол жалпы өнер адамдарының көбіне байланысты өте дұрыс айтасын. Манау ә, ақын деген ол халықтың адамы біз халықтан үлкен емеспіз ол оның үстіне рафаэль өте асау болды мінезі тез ешкімнен қорықпайтын ол барады да кездескен адамына сенің мынауың дұрыс мынауың дұрыс емес дейді сондықтан көп адамдар одан қаймағатын, қашатын қыз еркек ә, әйелі ә, бар ол рафаэль айтқан орындамай қоймайтын адам өжет ыыы жаңағы пысық ә, философиялық жазады сөздері өл, өте күрделі терең ойлы ы образбен жазады оны анау мынау адам түсінбейді жаңағы өзің айтқандай мен ғана оның сырын жырын жаңағы өлеңін түсінемін ол үйді үйде ә, болатын ол кісі қабағымен емес кірпігімен басқарып отыратын ол кірген кезде ыы қалай болып келді деп алдында мәймен қағатын енді талантына сенетін шығар әйтеуір мені өте, өте ө, қатал ұстады қатал ұстағанда жаңағы араларыңыз қанша жас бес жас алты ай сонда да маған ол үлкен көрінді анау ағ, оның ақын екенін де білмеймін оның рапайлы екенін де білмеймін кейіннен біліп жатырмын ғой күйеуге шыққаннан кейін загске барғаннан кейін Ө, бір жақсы өте мейірімді болды мен енді шықпаймын дегеннен кейін ақын, ә, нені паспорттарды алып кетті де өзі загсқа барып мен сағыласа келісімді алғаннан кейін загстегілер сұрапты кімнің фамилиясын жазамыз деп ә, айтыпты ә, ә, әркім өз баласынан жарылқасын осы ә, тием деген сөзіне рахмет өз, өз фамилиясында қалсын сөйтіп оның бір мейірімі маған өз фамилиямда қалғаным әкемнің өйткені менің апайларым алдындағы екі апайым екеуі де өзінің фамилиясында ал мен үйдегі сүткен кенже бола тұрып шешем айтпақшы сен кеншесің, сенде құт қалады құт деп мен әкемнің OK фамилиясын алмай кетсем ä, маған бір түрлі болатын еді мен сонысына риза болам. бүгінгі күні қазіргі қоғамда сіздің жас кезіңіздегі кезеңмен егерде салыстыратын болсақ рухани тұрғыда не озық не кемшін біздің енді озықтығымыз өзіміз жеке мемлекетпіз еркінбіз біз. мен ойлаймын кемшілік болған шығар ана жылдары 25-30 жыл бұрын қазір сол кемшіліктің бәрін міне бір жылдан асты түзетуге атсалысып өзіміз бар ел бар жоғары жақ бар сөйтіп келе жатырмыз мен ойлаймын қазір бізде кемшілік жоқ болса да аз енді өзіңіз зиялы қауымның өкілісіз бір жағынан жарыңыз ақын болды бүгінгі күні зиялы қауым өкілінің үлкен бір өзіндік салмағы бар ғой салмағы болу керек бірақ жиі байқайтынымыз зиялы қауым өкілдері әсіресе марапат алатын кезде я бір бір салтанатты жиындарда я бір айтулы бір мерекелерде айтулы даталарда төбе көрсетеді жақсы сөзін айтатта, атағын медалін орденін алаттағы содан кейін естілмей жатады ал осы жағы қалай зиялы қауым өкілі бүгінгі күні қоғамдағы бар кемшілікті неге айта алмай жатады Бұл айтқан мысалы мен рапалды айтар едім өлі өлгенше айтып кетті роман жазып кетті э, э, Жанағы жаңағы асқаров туралы қонаев туралы асқарып туралы екі кітап қонаев туралы үш кітап ол қонаевтың көсемін қазіргі жастар оқу керек ол қазақтың ұстабы елді халықты қалай басқаруы қазір атақ дәрежеге жүгіріп жатыр ғой мен ойлаймын атақ дәреже э, марапат қалмайды ата адамның тарихта аты қалады радио саласы бүгінгі күні бәсеке бола алатындай мүмкіндігі бар ма мысалы әлемдік радио бар ғой әлемде де басқа радио бар ғой қазақ радиосы сол деңгейге көтеріліп жаңалық жағынан ба руханият жағынан ба пәлсәпа жағынан ба мысалы мен өзімнің көзқарасымда былай қазақ радиосы бүгінгі күні қазақ елінен ағылшын тілінде жаңалықтарды біздің тарихымызды соның барлығын түгендеп айтатын болса ол керісінше біз одан сайын әлемге таныламыз одан сайын біз әлем үшін құнды боламыз деп ойлаймын бізге осы қазіргі не ә, шет тілін білетін адамдарды орыс ә, демей ағылшын демей ә, бөлмей ы ә, жаңағы әлемдік тұрғыға көтерілу үшін ә, тіпті қытай тіліне дейін үйреніп сондай дәрежеде шығатын болсақ ыыы біздің әлі болашағымыз алда Рапаил қарабақтың көз жасы деген өлең жазды hmm. сонда былай жазылған әттең түрк әлемі біріккенде жер өксіп жыламас ес мұсылманның дейді қазір түрік ұйымы түрік одағы кеше айтып жатыр ө, қосылып жатыр біз осы арқылы бірігу арқылы жаңағы сіздің сөзіңізге ө, тұздық ә, әлемге әлі таныламыз деп ойлаймын ол ә, үшін жаңағы қа, кеше басқосып жатыр ғой алты мемлекет деп ә, жеті мемлекет сөйтіп біз өсе беріп өзіміздің өркенниетті ниетті ел екенімізді әлі көрсетеміз деп ойлаймын ол ә, үшін жаңа тағы да қайталаймын ә, біз ө, қаражатты керек Өз, әдебиет пен мәдениетке өнерге сосын дегенмен зиялы қауым өкілдері жиі шығу керек жиі бас қосу керек жиі кәдімгідей топтасып тұрып ойды ортаға айтатындай болу керек қой жиі шығып жиі сөйлеп трибунаға шығып газет журналдарға жазып мақала кітап жазсын өйткені рапа шешендерге кітап жазды түрікте түрікше кітап шықты мынандай жұзырықтай екі кітабы түрк әлеміне қызмет үшін деген сыйлық берді түрк әлемінде қырық мемлекет бар соның жиырма алты мемлекеті қол қойылған вот мінекей ол кезде шектеулі болғанның өзінде мен сонда зар еңірейтінмн нең бар шешендерде ол алып мемлекет жоқ мен күресу керек анау алып мемлекет аз жұртқты оның ішінде мұсылмандарды қырып жатыр күрескер жазушы өнер адам керек 35 бес жыл қазақ радиосында еңбек еткеніңіз бекер емес осылай әдемі қалпыңызда аман есен жүріңіз Сара сөз бағдарламасы өз мәресіне жетті бүгін студиямызда қонақта болған журналист қазақ радиосының ардагері гүлжан мұхамадиева эфирде келесі жүздескенше қадірлі көрермен